Ұлытау облысында тасқын салдарынан баспанасыз қалған отбасыларға үй салынып жатыр. Жалпы апат кезінде облыс аумағында 22 үйді су шайған еді. Арнайы комиссия 6 баспананы апатты деп таныды. Оның екеуі Жаңарқа ауданына қарасты Ынталы ауылында. Қазір елді мекенде бір үйдің құрылысы қарқынды жүріп жатыр, ал екінші отбасы аудан орталығына көшуге ниет білдірген. Жақын күндері Ұлытау ауданының Жезді кентінде тағы 3 үйдің құрылысы басталады. Бізде 10 үй зардап шегіп, оның екеуі жарамсыз болып танылған. Бір үйіне Жаңарқадан үй сатып алып берді, бір отбасыға, енді екінші отбасыға осында үйдің құрылысы жүріп жатыр. Қазіргі таңда енді 40%-дай жұмыс аяқталды.